әжемнің үнемі қолданатын бір шипалы дәрісі бар құрамы өте оңай ал емі керемет өткен жылы аулада құрылыс жұмысы жүріп жатқанда жиен інімнің табанына жаңқа кіріп кетті кеуіп тұрған ағаш жаңқасы терең кірген екен тері сыртында көрініп тұрғанын алғанымызбен табанның жұмсақ еті ішінде біраз бөлігі қалып қойды уақыт кешкі мезгіл болатын ауылдық амбулатория жабық не болса да дәрігерге ертең баратын болып табанына спирт сосын вишневский майын жағып қойдық бірақ берік түнімен ұйқы көрмеді табаны солқылдап ауырып шықты ал таңға жуық қызуы көтерілді ауыл дәрігері оны ауданға жіберді ол жақта кезек күтіп тәртіп бойынша өкпені рентгенге түсіріп жүргенде түс ауды беріктің аяғы тобығына дейін ісіп кеткен хирург оның табанын тіліп жанқа қалдықтарын тазалады сосын дәрі дәрмек жазып үйге қайтарды сол ақсаңдағаннан жиенім жалғыз аяқ бір таяқпен үш ай деп жүрді жанқа кірген жері қайта қайта әріңдеп табанын төрт түреттіліп тіліп тазалады бір рет жиырма күн ауруханаға жатып шықты бәрібір іріңдеп тұрған жерді тазалағанда аса майда ағаш қалдығы шығып жататын не ірің тартылмайды не жаңқа таусылмайды не аяқ жазылмайды содан аудан берікті облыстық ауруханаға жіберген ол жақта бірден аяқты тобықтан кесеміз демесі бар ма өйткені инфекция түскен ірің қанға өтіп кетуі мүмкін деген қауіп болды абайсызда болған жарақаттың соңы мұндай азапқа соқтыратынын кім білген қайтерімізді білмей қиналдық бұл жағдайды естіген нағаш әжем берікті бірнеше күнге келіп кетсін деп шақыртты жылы суға аздап марганцовка салған әжем жиенге аяғын соған салып отыруды тапсырды өзі косметологиялық вазилин мен бірнеше құты бенсилин екеуін араластырды беріктің аяғын құрғата сүртіп перекіспен зарарсыздандырды сосын жарақатқа әлгі вазелинді жағып орап тастады бір сағаттан кейін дәке сыртынан шылқылдатып дәріханалық қызылмай жақты оны селофанмен орап тастады осылай төрт күн жасағанда табанды өкшемен қоса жайлап кеткен ірің кесе кесе тыртық болып қалған жерге жиналды әжем оны күнде сүртіп тазалап зарарсыздандырды тоғыз күн жасаған осы емнен кейін берік аяққа түскен ауруынан құтылды рахмет айтып қуанып тұрған оған әжем кез келген жарада вазилин мен пенсилиннен асқан дәрі жоқ екенін естеріңде ұстаңдар деп айтты құрметті көрермен ақпарат пайдалы болса каналға тіркеліп қоңыраушаға басып жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз